Астанадағы бірнеше көп қабатты үйдің жертөлесін су басты. 2022 жылы пайдалануға берілген нысанда қар еріп, жаңбыр жауған сайын осындай проблема туындайды. Тұрғындардың айтуынша, кәріз жүйесі дұрыс тартылмаған, ал гидроизоляция нашар. Мәселені қашан шешеді, қолайсыздықтар үшін кім жауапты? Тілшіміздің материалында. Бұл Абылайхан даңғылында орналасқан үйлердегі көрініс. Жауын шашын басталғалы мұндағы жертөлелер мен жеделсаты шахталарына су жиналған. Қызмет көрсетуші компания мәселені шешуге қанша тырысқанымен нәтиже жоқ. Күні-түні су сорғызу жұмыстары жүргізілсе де, бірнеше сағатта үйдің жертөлесі қайта толады. Судың қайдан келіп жатқаны белгісіз, бірақ тұрғындардың айтуынша кешеннің кәріз жүйесі дұрыс тартылмаған. Осыдан негізі 2 жұма бұрын қатты ливень болған кезде, қатты жаңбыр жауған кезде өсті біздің шахталарымыз бәрі толып кетті. Су түсініксіз, мынау қайда грунтовый воды дейді, грунтовый енді қан. Соның біз түсінен келдік па деп ойла, үстінен келіп жатыр ма деп ойласақ, шахтаның бәрі құрғақ. Бірақ мынаның бәрі астынан шығып жатыр. Астынан судың бәрі атқылап шығып жатыр. Енді мынаумен мүмкін емес мынау. Сорып алып тастаймыз, бірақ қайтан толып кетеді. Алматы ауданы әкімдігінің өкілі бұл үйлер сайда орналасқан дейді. Сондықтан қатты нөсер кезінде жаңбыр мен кәріз суы жертөлеге жиналады. Ал кешендегі канализациялық су сорғызу станциясының оны реттеуге күші жетпейді. Балбайхан 60-62-64 подвалдарына жлифтовый нелеріне су келіп, жаңбырдың суынан келіп жатыр. Өйткені бұл үйдің аумақтарында ливневая системасы қарастырылмаған. Бұл үйді салған управление строительство. Енді сондықтан қазір управление строительство жаңағы ливневка салу мәселесін қарастырып жатыр. Мердігермен қызмет көрсетуші компаниядан мардымды жауап ала алмаған тұрғындар түні бойы жағдайды өздері бақылауға мәжбүр. Сұрасақ, КСК айтады, бұл жерде дренажный система жоқ. Үйдің алдындағы Абылайхан магистраль жағындағы ливневый системаларды біз түнімен сторожить етіп қарап жүрдік, күзетіп. Жаңағы оның бәрі толып тұр. Канализационный система тоже толып тұр. Көп қабатты үйдің пайдалануға берілгеніне 2 жыл, бірақ қар еріп жауын жауған сайын осы мәселе туындайды. Кешенде көп балалы және мемлекеттік бағдарламамен үй алған жас отбасылар да бар. Үкіметтің бағдарламасымен 5 права выкупа үйді алғанбыз. 62-ші домда тұрамын өзім, Абылайхан 62-де. Астында коммерческий помещениялар бар, олар да тазиктерімен түнімен суларын тасып шықты. КСК жалғыз өзі үлгермей жатыр. Өкіметтен, застройщиктен пока андай поддержка ондай көріп жатқан жоқ. Құрылыс компаниясы білмеймін енді қалай тапсырған. Тұрғындардың базынасын айтып қала әкімдігіне хабарластық, бірақ мәселеге қатысты ресми жауап әлі жоқ. Ал аудан әкімдігі кәріз жүйесінің құрылысын жеделдетуге тырысамыз деп қарап отыр. Құрылыс басқармасы жауап беру керек. Негізі құрылыс жоспарының ақпараты бойынша олар келесі жылы істейміз, биыл қазір қарастырады проект. Бізде бақылауда, біз оны қалалық әкімшілікте көтеріп жатырмыз, жаңа проектін тездетіп биылға келесі жылы қалдырмай биыл істетпесін деп. Тұрғындардың айтуынша құрылыс басқармасы бұл ауданда кезең кезеңмен суағар салынады деп уәде берген. Абылайхан даңғылындағы үйлерге кезек 2025 жылға қарай бірақ келеді. Ғазиза Мұхамеджанова, Қанат Махмұтов, 24 KZ.